Кәсіпкерлер карантин талаптарын сақтай бастады. Алатау ауданында құрылған мониторинг тобы түнгі рейтке шығып, өрескел заң бұзушылық анықтаған жоқ. Ал тек көлік жуатын жер түнгі уақытқа қарамастан жұмысты жалғастырған үшін жазаға тартылды. Толығырақ келесі бейне материалда. Тексерушілер келгенде Алатау ауданында орналасқан мына дәмхана жұмысты уақытында аяқтап, ішін жинастыруға кіріскен. Әкімшіден бастап даяшыларға дейін бетперде тағып, қолдарына медицина қолғапты киіп алыпты. Санитарлық талаптардың барлығы сақталған деп мониторинг тобы риза болды. Өйткені қанша ескертілсе де қалтаның қамын күйттеген кәсіпкерлер ережеге құлақ аспайды дейді. На данном объекте вот мы приехали с мобильной группой. Видим, что грубых таких нарушений нету. Данный объект всем санитарным требованиям соответствует. При входе установлены санитайзеры с антисептиками для обработки рук. Приказ имеется. Персонал работает в масках, перчатках. Ізінала мониторинг тобы жұмыс уақыты пандемияға байланысты өзгертілсе де, қызметін тоқтатпаған көлік жуатын жерге барды. Олар түнгі уақытқа қарамастан қызу іске кіріскен, бұл талапқа құлақ аспау дейді мамандар. Одан бөлек көлік жуатын орынның қызметкерлерінің ешбірінде қорғаныс құралдары болмады, ал қолданылған бетперде мен қолғапты тастайтын жәшік талапқа сәйкес келмейді. Әкімшінің сөзінше карантин кезінде жазылған жазу өшіп кетіпті. Жұмысшыларға көп рет қолдануға болатын бетперде беремін деген әкімші 5 күндік қорын көрсете алмады. Антисептиктеріңіз қаяқта, маска, перчаткалар, неге перчаткасыз жұмыс істейді? 5-ші шілде мен 15-ші тамыз аралығында 2759 кәсіпкерлік нысанының санитарлық талаптар сақтау бойынша жүріп өттік. Оның ішінде жаңа 12 кәсіпкерлік нысанға әкімшілік құқықтық хаттама толтырылды, айыппұлдар салынды. Қазіргі таңда Алатау ауданы бойынша құрылған жұмыс тобымен күнделікті осы рейдтік шаралар жүргізіледі жаңағы санитарлық талаптар сақтау бойынша. Ереже бұзған көлік жуатын орынға мамандар шақырту тастап, кейін айыппұл салады. Тек осындай шаралардан кейін ғана көп кәсіпкер жақсы жаққа қарай өзгереді дейді мамандар. Жадырау Маржан, Айдана Нұраш, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.